Ашық аспан астында ұйымдастырылған әуенді кешке жиналғандар қатарында шек болмады. Көрермен қауым құлақ құрышын қандырар әнтіңді біраз сергіп алды. Метис және Игорь Маркстың ырғақты әуендерін естіген жастармен қоса орта буын өкілдері тіптен кішкентай бүлдіршінге дейін би билеуге кіріскен. Тек ән айтып қана қоймай, жұлдыздарымыз жағымды жаңалықтармен де бөлісті. Like You әнінен жеке бейнебаян түсірдім. Біз жақында бейнебаян түсірдік. Оның режиссері Валерий Задарновский. Жаңа жылға дейін кезекті альбомымыз жарыққа шығады. Әрине, бейнебаянның жеке шығармашылықта алар орны ерекше, бірақ топтың тату болуы бәрінен де маңызды екенін Метис тобы естен шығарғандай. Себебі араларындағы жалғыз ару серілерге өкпелі көрінеді. Не істерімді білмеймін, жігіттер мені ренжітіп жүр. Ақыры ішімдегі сырымды айтып қалдым ау. Тоқтай тұрыңыз, Сана, сіз әзілдеп отырғанға ұқсайсыз. Әрине, әзілің жараса атаңмен ойна дейді. Топ іші бір үйдің баласындай болғанына көрермен де біз де ризамыз. Сонымен 90 ауыз сөздің түйінін Метис тобына және Игорь Марқа сәттілік тілеумен тәмамдадық. Жазғы демалысыңыздың соңғы күндерін көңілді өткізуді қаласаңыз, аптаның бейсенбі күнінде Көктөбеге жол тартыңыз. Себебі сүйікті жұлдызыңыз қоржынындағы әндерімен сізді құшақ жая қарсы алады. Айтпақшы, кешке кіру су тегін. Келесі апта сіздер үшін Нұрмұқасан тобы ән шырқамақ. Олай болса, Көктөбеде кездескенше.